Efirde Dağıstan Radyosu. Әлі Ноғай тіліндегі сөйлесулерді бастаймыз. Оны ұйғындаушы, емгерітуші журналист Анварбек Култаев. Соңғы хабарларды береміз. Әйелдің халықтар ара күні. Әйел ең де юық әдемдер боладылар. Сау өмірі бізді құрсалап келеді. Ол сүйімліктің атмосферасы, бір-бірін аңлау, ем оңайлық, ерау, ямағаттың әр чиленін кеплеуге, ем өстіруге көмеклесу. Әйел сонды негіз, онымен саулай цивилизованный ямағат яшайды, онсыз әдемшілік болып болмайды. Әйелдің халықтар ара күні 1994 жылдан алып, әр жыл сайын 15 май күн белгіленеді. Әр жыл сайын әйелдің халықтар ара күнінің күндерік темасы бойынша оның генеральный секретарының жіберуі баспаланып келеді. Айтпаға, вич пен аури тағандарға, оларды қошламаға, балаларға тиісті көмек етпеге. Әлгі заманда дүния шарында 7 миллиардқа жуық адам яшайды. Прогнозға көрі, өз күнді деген елдерде яшаушылар саны азаяды екен. Дағыстан жерінде, соның ішінде Ноғай шөлігінде де неше несілдерге көрім болып тұрған әйелдер династиясы асы ол. Әлі біз солардың біреулерін ескеріп кетпеге сүйеміз. Айтпаға, Черлионуй бұрынынан Ярықбай Абдықадыровтың, Зекария Шамаровтың, Қадыр Сабутовтың, Орта Төбеден Елбике Өтегеновадың, Терекли мектептен Ноғай Арслановтың, Асан Межитовтың, Сейдахмет Рахмедовтың, Расил Зәргішиевтің, Шора Аджибаевтің, Қазмұхаммед Абдыразақовтың, Кумбатардан Зарманбет Ямполовтың, Муса Караевтің, Мұрайхан Апшиковадың, Шарпудин Маликовтың ем басқалар боладылар. Сосы күндерде сыйлы ем абырайлы әйелдер аз туылар. Бәрісін айтпағанда Умар Байысовтың, Яхия Құдайбердиевтің әйелдерін алсақ та тамамлық етеді. Олардың жолларын алып келе таған яс әйелдерде барлар. Ем сосы күн олардың ақында да айтылып тұры демеге боламыз. Музыка. Дағыстанның әйел ансамбілі фестивалде. 15 май әйелдің халықтар ара күнінде Сергакала районында Дағыстан әйелі деп аталған әйел художестволық яратушылығының 14-ші республикалық фестивалі өтеді. Фестивалдің мәнелі есаптарының бірісі келеек несілге өз ертлі халқырларын бейуін сақлау, аяқ үстіне салу ем беру. Ямағатта әйелдің статусын көтеру. Фестивалде Сергакала, Лак, Каякен, Шарада, ем басқалай райондарының әйелдер ансамбілі барлар, ем өз өнерлерін көрсетеділер. Бұл фестивалде келіннің суға баруы, қыздардың ял алулары, балады бесікке салу, ем басқалай әдетлер болмаға керек. Олардан басқа болып, юнді асыллау, іс ем фольклор әдетлері көрсетілмеге қаралады. Әлігі заманда республикада Бәрді муниципалық түзіліслерінде 100-ден артық әйел яратушылық коллективтері барлар. Фестивалді ұйғынлаушылары Дағыстан Республикасының Культура Министерствосы, Халқ Яратушылығының Республикалық үйі, солай оқ, Россияның халықтарының әдетті культурасының ерлі район орталығы, ем Сергакала район администрациясы боладылар демеге керек. Таджикистандағы Кунджақ қаласында өткен жұма күн Таджикистан Республикасының Согди облысы ем Дағыстан Республикасы ара сауда экономикалық, елми техникалық, ем гуманитарлық байланысы ақында разыласуға қоллар салуы өткерілген екен. Документке қолларын Дағыстан Республикасының басы Рамазан Абдулатипов, ем Согди облыс председателі Абдурахман Кодири салғандар. Йолығысу рамкасында түрлі-түрлі тармақларда екі яқлық байланысын өстіру перспективасы ортаға салынып қаралған. Ендігісі Согди облыс делегациясы Дағыстанға келмеге мұрат етеді екен.
өткен жұма соңғы күн Дағыстан правительствосының председателі Абдусамет Гамидов Қызлар қаласында яңы автовокзал ашылуында ортақласқан. Яңы автовокзал екі шарлақлы үй, көлемі 300 квадрат метр болады. Пассажирлер, ем көлік айдашылар үшін игі әлдер түзілген. Айтпаға, елі сақлау залы, кафе, метқарау бөлмесі, ем басқалары. Автовокзал составында көлік тұратаған жер, пассажирлерді тиеу, ем түсіру ері, диспетчер, багаж, ем сақлану камералары барлар. Айдаушыларға ял алмаға айрым бөлікте етілінген. Он үшінші май күн Дағыстан Республикасының правительство председателі Қызлар районында Қызлар Урицкий ет комбинаты осының ашылуында болған ем оның әрекеті мен ішшілер ем инженер техникалық персоналымен хабарласу жүріткен. Оның айтуы бойынша яңы производстволық күшілерді болдыру үшін орын ашады. Ем республикадың промышленность күшін өстіреді, экономикаға қосым етеді. Сүт сехи сүткада 5 тонна сүтті асылландырмаға болады екен. Әлі мұнда 15 құлықшы әрекет етіп тұры. Сол күн оқ Дағыстан Республикасының правительство председателі Абдусамет Гамидов Сарсар ауылында ерлескен Нива ООСының дүгі асыландыру хозяйствосын қараған. Ем оның коллективімен қабарласқан, олардың оймыратларын білген, ем правительство яғынан АПК өсуіне дайым ес болатағанын білдіріп кеткен. Сол жұма соңғы күн министрлер кабинетінің председателі Черняевка ауылда реконструкция болғаннан соң ашылған культура үйінің меканын да қарап шыққан. Біз соңғы хабарларды бердік.